Саламатсыздар ма, құрметті оқырмандар. Сіздермен бірге математика пәнінің оқытушысы Әрсейтов Амангелді Умарович. Кезекті сабақта математика пәнінен 5-ші сыныптың 1-ші бөлімінің нөмірі 18-ші есебін талдайтын боламыз. Есептің шарты 9-ші суретте берілген M, N, S, K, P нүктелерінің координаталарын жазыңдар. Суретте координатлық сәуле берілген, координатлар басы O нүктесі берілген, M, N, S, K, P нүктелер берілген, және бір нүкте, ол S пен K-ның қақ ортасында тұр, оның координатысы 600-ге тең. Енді қараңыздар, санақ басынан бастап санайық. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 нүкте. Бұл нүктенің координатысы 600. Бізде осы нүктеге дейінгі аралық 6 бөлікке бөлініп тұр. Олай болса біз 600-ді 6-ға бөлеміз. Сонда бізде 100 шығады. Бұл көршілес 2 нүктенің ара қашықтығы 100 дегенді білдіреді. Олай болса мына нүктенің координатасы 100, келесі нүктенің координатасы 200. Одан кейінгі нүктенің координатасы 300. Одан кейінгі нүктенің координатасы 400. Одан кейінгі нүктенің координатасы 500. Одан кейінгі 600. Одан кейін 700. 800. 900. 1000. 1100. Сонымен M нүктесінің координатасы 200-ге тең. N нүктесінің координатасы 300-ге тең. S нүктесінің координатасы 500-ге тең. K нүктесінің координатасы 700-ге тең. Және P нүктесінің координатасы 1100-ге тең. Сонымен есепті толығымен шешіп жауабын алдық. Сонымен құрметті оқырмандар, біз бүгінгі сабақта 5-ші сыныптың математика оқулығының 1-ші бөлімінің нөмірі 18-ші есебін толығымен талдадық. Егер сұрақ болса, комментарийге жазыңыздар. Мен әдеттегідей әрбір сұраққа ұсыныс, пікірге, ескертуге уақытымен және нақты жауап беруге тырысатын боламын. Каналға жазылмаған оқырмандар болса, каналға жазылыңыздар. Мен бұдан әрі де математика мен математикалық сауаттылықтың есептерін талдап, каналға жүктеп отыратын боламын. Зейін қойып тыңдағандарыңыз үшін көп көп рахмет. Келесі кездескенше.